Қайырлы кеш, эфирде арқа ақпарат, студияда Бауыржан Серікұлы, сурдо отырмада Оксана Атечка, алда аңдатпа. Енді сақтандыру мәртебесін алу үшін төлем қалай жасалады? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты заңға толықтырулар енгізіледі. Өрт бола қалған жағдайда оның алдын алуға дайындық қаншалықты? Қостанайда облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кезекті оқу-жаттығу жиынын өткізді. Асар жолы. Қостанайда мұқтаж жандарды қолдауға бағытталған қайырымдылық акциясы басталды. Шағын және орта бизнес субъектілерін тексеруге мораторий 2024 жылдың 1 қаңтарына дейін ұзартылды. Бірақ бұл бизнес мүлдем тек серілмейді дегенде білдірмейді. Ұлттық экономика министрлігі президент жарлығына толықтырулар әзірлеп жатыр. Жеке тексерулерді қоспағанда мемлекеттік органдардың 2023 жылдан 24 жылға 1 қаңтарға дейін жоспардан тыс тексерулер тағайындау мүмкіндігін алып тастау көзделіп отыр. Бірақ заңнаманы елемей адам өмірі мен денсаулығын зиян келтіріп қоршаған ортаға қауіп төндірсе, әрі тұтынушылардан арыз шағым түссе, арнайы органдар тексеріс жүргізуге құқылы. Украинаның Одесса портынан алғашқы жүк кемесі бүгін жолға шығуы мүмкін. Мұны BBC хабарлады. Оның дерегінше жүгері тиелген су көлігі Серра Леон мемлекеттік туымен Ливанға жергілікті уақытпен сағат 8:30-да аттануы керек. Осыған дейін Түркия президентінің баспасөз қызметінде Украина портынан астық тиелген кемелердің дүйсенбіде шетелге кете бастайтынын хабарлаған еді. Ресей мен Украина Біріккен ұлттар ұйымы мен Түркияның ағайындығымен астық экспортын жандандыру туралы келісімге өткен айда Стамбулда қол қойды. Айда кетсек, әскери жанжал кесірінен Украинаның қоймаларында 22 миллион тонна бидай мен өзге де ауыл шаруашылығы өнімдері жиналып қалып, халықаралық нарыққа шыға алмай отыр. Референдумды республика көлемін қамтыған науқаншылық деп түсіну теріс. Ол ел өмірінде елеулі өзгерістерге жөн сілтеп саяси реформаларды жүзеге асуына жол ашты. Атазанға енгізілген тың толықтырулар тәуелсіз Қазақстанның болашаққа жасаған батыл қадам саналады. Конституциялық өзгерістер көп кешікпей өз жемісін береді деген сенімде жергілікті қоғамдық пікір көшбасшылары. Референдум өткеннен кейін қазір кезде біз қарастырып жатырмыз, көптеген кейбір өзгерістер бар. Бірақ осы өзгерістерге әлі уақыт керек, және де осы уақыт көрсетеді бізге, осы біздің жергілікті билік осы өзгерістерді қолданамы, осы негізгі оны қолдау үшін керек. Неге біз ең біріншіден осы реформалар және өзгерістер, олар ең біріншіден халыққа пайда болу керек. Ол біріншіден, екіншіден осы жаңа Қазақстанды құру үшін ең біріншіден біздің билік және халық өзінің психология менталитетін өзгеру керек. Осы тек қана өзгергеннен кейін, басқаша осы жұмыс істегеннен кейін, тек қана содан кейін біздің өзгерістеріміздің пайда болады. Және біз жаңа Қазақстанды құраймыз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты заңға толықтырулар енгізілді. Енді сақтандыру мәртебесін алу үшін тек өткен 12 ай үшін емес, алдағы 12 айға да төлем жасауға болады. Бұл өзгеріс қол қойылған сәттен бастап 60 күннен кейін, яғни 2022 жылдың 42-күнде күшін енеді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі 2020 жылы басталды. Қорға төлемдер барлығына міндетті болып табылады. Бірақ бұған қарамастан, шамамен 3 миллионнан астам қазақстандық әлі күнге дейін сақтандырылмаған. Оның 137 мыңы Қостанай облысының тұрғындары. 4 июля 2022 года был принят изменение в отдельные законодательные акты. Сақтандыру ақпараттық жүйесінде соңғы 12 ай ішіндегі деректерді талдау кезінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушының алдыңғы мәртебесі тұрғысынан сақтандырылмағандардың 69% мүлде жарна төлемегені анықталды. Қазір жарна төлемейтін және сақтандыру мәртебесін жоғалтқан жеке кәсіпкерлер мен бірыңғай жиынтық төлем төлеушілердің саны 3
пайызға тең. Бұл негізінен 38-40 жастағы адамдар. Олар бейресми жұмыс істейді және жарна төлемейді. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталығына барып, ресми тіркелеуіне болатын жұмыссыздар да бар. Бұл жағдайда осы азаматтар жеңілдік санатына кіріп, олар үшін төлемдерді мемлекет аударады. Қор жергілікті атқарушы органдармен, мемлекеттік кіріс басқармаларымен, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен және басқа да мүдделі мекемелермен бірлесіп, сақтандырылмаған тұрғындарды жүйеге тарту бойынша кең ауқымды ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Для чего это сделано? Тәжірибе көрсеткендей және өтініштерді талдау нәтижесінде жұмыс істемейтін және өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтардың өткен кезең үшін жарна төлеуге қызығушылық танытпайтыны анықталды. Сол себепті олар үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысудың баламалы нұсқасы әзірленді. Бұл сақтандыру мәртебесін алу үшін алдын ала 12 айға төлем жасауға мүмкіндік береді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы еліміздің заңына енгізілген тиісті толықтырулар мен өзгерістер 2022 жылғы шілдеде бекітілді. Ол қыркүйек айының басында күшіне енеді. Біздің ойымызша, бұл халықты медициналық сақтандыру жүйесіне көптеп тартуға ықпал етеді. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылы дербес төлеушілер ай сайын ең төменгі жалақы мөлшерінің 5% көлемінде 3000 теңге жарна төлейді. Бауыржан Қасымхан, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Қостанайда асар жолы қайырымдылық акциясы басталды. Жоба аясында мұқтаж жандарға қолдау көрсетумен қатар жас ұрпақты ұлттық құндылықтарға баулу көзделген. Осы орайда ұйымдастырушылар Қостанай қаласының кіреберісіне киіз үй тігіп құрылтай өткізді. Марафонға мұрындық болған ақпарат және қоғамдық даму министрлігі мен асар үме қайырымдылық қоры. Асар жол акциясы театрландырылған қойылым түрінде басталды, бірақ басты рөлдерде әртістер емес кәсіпкерлер мен өзге де қайырымды азаматтар. Олар акция аясында әлеуметтік аз қамтылған көп балалы отбасыларға баспана беріп, қолдау көрсетуге келген. Асар үме жолына осы турға біз өте қатты дайындалдық, ойластырдық. Сонымен 16-шы осы шілдеде Астана Нұрсұлтан қаласында басталды. Сонымен қатар, қазір мені Нұрсұлтан қаласы, Көкшетауда болдық, Қарағандыда, және Петропавлмен қазір мені бүгін Қостанай қаласына келіп тұрмыз. Біз деген 20 асар жолында 20 мың шақырым жақсылықта жүріп, осы жақсылықтың бәрін қаладан қалаға әкеліп жатырмыз сыйлық ретінде. Ол деген, біз сіздер білесіздер, біз асар үме көп балалы отбасыларды қиын қыстау заманға түсіп қалған үймен қамтамасыз етеміз. Енді осы халықта бізбен бірге, халықта бізді демейді, осы Астанада да спонсорлар, халық, блогер, актерлар, әртістер бәрі бізді қолдап, бізбен бірге осы күнге дейін. Мұқтаж жандарға баспана сыйлаумен қатар басқа да көмек көрсетіледі. Екі қолға бір күрек таба алмай отырғандар жұмыспен қамтылса, білім аламын деген жастарды оқыту жағы да қарастырылады. Оған ел қазынасынан бір тиын да жұмсалмайды. Игі істі кәсіпкерлер мен іскер жандар қаржыландырады. Бұл біздің өңіріміз үшін өте маңызды шаралардың бірі, өткені бұл ең алдымен бүкіл халықты жалпы ұлтты біріктіретін шаралардың бірі болғандықтан біздің үкіметтік емес ұйымдарды жалпы азаматтық қоғамды одан әрі белсенді етіп оларға енді жаңа серпін беретін акциялардың бірі деп санаймыз. Сондықтан бүгінгі шараларға біздің үкіметтік емес ұйымдарымыз, белсенділеріміз, саяси партиялардың өкілдері, этномәдени бірлестіктердің өкілдері қатысып жатыр. Жалпы бұл шаралар кешені 4 күндей өтетін болады. Тамыздың 2-сі күні үлкен форум өтетін болады. Форумның барысында біздің осы мінекей акцияның ұйымдастырушылары асар үме қорының жетекшілері Қостанай облысының бір отбасына енді пәтер алайын деп жатыр. Оған қоса біз енді одан әрі серіктестікте болатын, жалпы өзіңіздің жұмысымызды белсендіретін, жалпы бірлескен шараларды ұйымдастырамыз ба деген сондай жоспарлар құрып жатырмыз. Одан әрі жалғасын табатын жаңадан акциялар, жобалар жүзеге асады деген ойымыз бар. Осы акцияны, асар жолын пайдалана отырып, жалпы біздің өңіріміздің белсенділігін одан әрі арттырамыз деген ойымыз бар. 2 тамыз күні облыс орталығына
қаласының Мирас мәдениет үйінде Асар жолы марафон шеңберіндегі форум өтеді. Содан кейін қайырымдылық акциясы өзге аймақтарға жол тартады. 2,5 айдың ішінде кәсіпкерлер 20 өңірдегі азаматтарға қолдау көрсетуді жоспарлап отыр. Соңғы 3 жылда қор 440 отбасыға баспана сыйлады. Бауыржан Қасымхан, Олжас Сенжігітов, Қостанай телеарнасы. Бизнес-еңбек кезет порталында 8 тамыздан бастап бизнес-идеяларды іске асыру үшін грант алуға өтінім қабылдау басталды. Мемлекеттік грант нысаналы мақсаты жаңа бизнесті іске қосу және дамыту болып табылатын өтеусіз берілген бастапқа капитал. Грант көлемі 400 айлық есептік көрсеткіш, бұл 1,225,200 теңге, әр қатысушы оны тек бір рет ала алады. Грант қаражаты ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге өздерінің бизнес әлеуетін ашуға, өндірісті жолға қоюға және дамытуға, сол арқылы өзін тұрақты табыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Үміткердің бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздеріне оқыту туралы 3 жылдан аспайтын мерзімге сертификаты болуы тиіс. Рәсімдердің ашықтығын қамтамасыз ету, адами факторды азайту, өтініш берушілерге ыңғайлы болу үшін грант берудің бүкіл процесі электронды форматқа ауыстырылды. Грант алуға өтінім қабылдау бірыңғай терезе business.engbek.kz порталы арқылы жүзеге асады. Нұрбанк жергілікті кәсіпкерлердің бизнес жобаларын жүзеге асыруға жаңа мүмкіндіктер ашты. Шағын және орта бизнесті қолдау Қостанай облысының ғана емес, бүкіл елдің экономикасын дамытуда маңызды рөл атқарды. Қаржыландырудың арқасында табысты қызмет етіп жатқан жобаның жарқын мысалы заманауи талаптарға сай Sweet Baby балабақшасы. Толығырақ келесі материалда. Нұрбанк биылғы жылы тамыз айының 3-ші жылдызында 30 жылдық мерейтойын тойлайды. Бұндай ұзақ жылдық табысты қызметтің құпиясы клиенттермен қарым-қатынасқа басты назар аудару, дейді банк қызметкерлері. Банк қызметін тұтынушыларға бұнда барлық тиімді жағдайлар жасалған. Сондықтан болар, көптеген клиенттер ондаған жылдар бойы тек осы банк қызметіне жүгініп келеді. Ең үздік жетістігі бизнесте тек қана пайда келіп қана қоймай, өндіріс, медициналық қызметтер, білім беру сияқты әлеуметтік маңызды салаларда қоғамның проблемаларын шешуге ықпал ететін жобаларды қаржыландыру. Нұрбанктың осындай клиенттерінің бірі Sweet Baby балабақшасының негізін қалаушы Гүлім Ахметова. Бүгінде оның жобасы мектепке дейінгі білім беру саласында Қостанайдағы ең сұранысқа ие мекемелердің біріне айналды. Идея пришла, когда я была сидела в декретном отпуске. Бұл туралы ой декреттік демалысқа шыққанымда келді. Қызымызды қай балабақшаға беретінімізді анықтау қиын болды. Мен қолайлы нұсқаны таппадым. Сол кезде неге өзіміз ашпасқа деген идея туды. Бізде баланың қосымша дағдыларды үйренуі басты талаптардың бірі болды. Мысалы, бұл жүзу, ұсақ моторика, би, бұлардың барлығы жан-жақты да мұлшын қажет. Я не нашла подходящего варианта. Жаңа балабақша барлық заманауи талаптарға толықтай сай келеді. Қауіпсіздік мақсатында ойын бөлмелері, дәріздер, 29 бақылау камераларымен жабдықталған. Тәрбие процесі ішінде мұнда барлық жағдай жасалған. Топтар мемлекеттік тілде, орыс тілінде жұмыс істейді. Мектепке дейінгі мекеме 250 орынға есептелген, оның 200-і мемлекеттік тапсырмамен. Сондай-ақ балабақшаның ашылуы 50 адамды тұрақты жұмыс орнымен қамтиды. При выборе, да, ребенку детского сада. Маған Қостанай қаласындағы Нұрбанк серіктестігіміз жобаны жүзеге асыруға көмектесті. Бұл стартапты қаржыландыратын жалғыз банк. Жоба туралы шешім қабылданған кезде бірден қаржы іздей бастадық. Барлық банктерді аралап шықтық. Қазақстанда тек Нұрбанк стартаптарды қаржыландырады екен. Әрине, бұл бірегей мүмкіндік. Банк тарапынан үлкен қолдау. Бүгінде Нұрбанк бүкіл Қазақстанның әлеуметтік экономика өсуінің негізгі драйвері болып табылатын шағын және орта бизнеске салмақты қолдау көрсетіп келеді. Филиал Нұрбанк открылся в Қостанай в 2005 году. Қостанай облысының экономикалық өсу қарқыны дамып келеді. Құрылыс, өнеркәсіп инвестициялары да белең ала бастады. Бизнесті қолдаудың мемлекеттік және өңірлік бағдарламалары белсенді түрде алға басуда. Шағын және орта бизнес қазір мемлекет тарапынан өте қуатты қолдау тауып жатыр. Біздің банк әлеуметтік жобаларды қаржыландыруға белсене қатысады. 2021 жылдың тамызында біздің филиалымыздағы Санкт-Петербург блогы мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында Sweet Baby балабақшасын ашуға арналған жобаны қаржыландырды. Бүгінгі таңда ол мектепке дейінгі білім беруде сапалы қызмет көрсететін заманауи балабақша. 9 лет уже в Қостанае.
Филиал мемлекеттік бағдарламалар бойынша клиенттерді қаржыландыруға белсенді. Сонымен қатар елдегі төтенше жағдай және пандемия кезінде дағдарысқа қарсы бағытылған түрлі бағдарламаларында қолдаушысы болды. Бүгінде банк тамақ өнеркәсібі саласындағы жобаларды дамытуға да ықпал етіп жатыр. Айгерім Тулепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Құтқарушылар үшін жаз мезгілінде қауырт кезең. Өрт бола қалған жағдайда оның алдын алуға қаншалықты дайын? Қостанайда облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кезекті оқу жаттығу жиынын өткізді. Алло, здравствуйте. У нас в жастар сарайы пожар. Прошу приехать в зрительном зале пожар. Бұл шара үшін мәдениет ұшағы тегін таңдалған жоқ. Себебі жаз мезгілінде өтетін мерекелік іс-шараларын көбісі аталмыш кешенде ұйымдастырылып, халықтың басым бөлігі осы жерде жиналады. Негізгі сценарий бойынша өнер ордасында өрт шығып, көрермен залы қызыл жалынға оранған. Құтқарушылар қауіпсіздік шараларын жасап, өрттің бетін қайтарды. Жалпы оқу-жаттығу жиынында барлығы 5 негізгі техника жұмылдырылып, жеке құрамдағы 25 сарбаз қатысты. Согласно графика учений. Арнайы кестеге сәйкес Қостанай облысының аумағында атап айтқанда адамдар көпшілік жиналатын жерде оқу-жаттығу жиыны ұйымдастырылды. Аталмыш нысанда жеке құраммен жауынгерлік міндеттерді орындау, атап айтқанда адамдарды құтқару, зардап шеккендерге көмек көрсету бойынша жұмыстар пысықталды. Барлық арнайы қызмет өкілдері үйлесімді қимылдап төтенше жағдайдың бетін қайтарды. Зардап шеккендерге алғашқы медициналық және психологиялық көмек көрсетілген болатын. Дәмір Шегенов өз ісінің маманы. Төтенше жағдайлар қызметінде жұмыс істеп келе жатқанда 5 жылдан асады. Осы уақыт аралығында талай өрт сөндіруге қатысқан. Бұл жолы өрт шалған көрермен залынан бірнеше адамды құтқарды. Оқу-жаттығу жиындары кәсібилікті көрсетудің бір нышаны, дейді ол. На данном объекте юбилейный, микрон юбилейный 56. Юбилейный 56 мекен жайы бойынша орналасқан жастар сарайында өрт орын алды деген хабар келіп түсті. Өрттің жалпы ауданы шамамен 200 шаршы метрді құрайды. Барлығы 4 топ жұмылдырылды. Біз 2-ші топ. Көрермен залынан бірнеше адамды құтқарып сыртқа алып шықтық. Қызметкерлердің біліктіліктерінің арқасында өрт сөндіріліп, барлығы сәтті аяқталды. Өрт болған жерге төтенше жағдайлар департаментінен басқа апат медицинасы, газ қызметі, жедел жәрдем мен арнаулы техника да жұмылдырылды. Наша задача, которые пострадавших выносят, мы должны им оказать первую помощь. Біздің негізгі мақсатымыз зардап шеккен жандарға бірінші көмек көрсету. Оқу-жаттығу жиынында да соны пысықтап жатырмыз. Кей жағдайда газбен уланып үлгергендерді кейде мәйітті де шығарып жатады. Біз кез келген жағдайға дайын болу керекпіз. Оқу-жаттығу жиындары алғаш ұйымдастырылып отырған жоқ. Оларына кесте бойынша жүзеге асырылып тұрады. Негізгі мақсат төтенше жағдай кезіндегі әдіс тәсілдерді меңгеру, қызметкерлерді медициналық, психологиялық тұрғыдан кез келген жағдайға әзір болуға үйрету. Жанар Ержанова, Олжас Сенжігітов, Қостанай телеарнасы. Қостанайдағы нөмірі 66-97 әскери бөлімінде 180-нен астам жас сарбаз әскери ант қабылдап жауынгерлер қатарын толықтырды. Бөлім алаңында өткен рәсімге қала әкімінің орынбасары, ардагерлер және әскери қызметкерлер мен сарбаздардың туыстары қатысты. Әскерге бару әр ер азаматтың отан алдындағы қасиетті борышы. Ал осынау міндетті өтеу әр сарбаз үшін абырой. Міне осындай жауапты іске бел шешіп кіріскен 180-нен астам жас жауынгер елге адал қызмет етуге ант берді. Олардың бірі Диас Ибрагимов. Мне 18 лет. 18-ге тек әскери борышынды өтеуге келгенде толдым. 11-ші сыныпта аяқтаған бойда ата-анама өз еркіммен әскерге кететінімді айттым. Себебі мемлекеттік қызметте істегім келеді. Сондықтан әскери билет қажет болды. Бала кезімнен әскери болғым келетін. Біз бүгін ант қабылдадық және Қазақстан Республикасына адал болуға. Осы қабылдаған әскери антты табандылықпен және қиыншылықтарды адал орындауға, сондай-ақ Қазақстан Республикасының алдындағы қызметімізді адал атқаруға ант етеміз. Жас сарбаздар әскер сапына осыдан бір ай бұрын келген. Осынау аралықта жауынгерлер әскери өмірдің қырсын жетік меңгере қоймаса да теориялық жүзінде толық білім алып шықты. Енді алған білімдерін жетілдірмек. Біздің әскери бөлімде бүгін ант қабылдау рәсімінің шарасы өтіп жатыр. Біздің әскери бөлімге 5 облыстан келіп тұр. 188 сарбаз ант қабылдап жатыр. Сарбаздар ант қабылдағаннан кейін бөлімшелерге бөлініп, мекемелерді күзету және тәртіп сақтау
қызметтерін атқарады. Осы әскери қызметшілер оқу пунктында саптық дайындықты өтті, атыс дайындықты, дене шынықтыру дайындықты, және арнай дайындықты, дайындық сабақтарын өтті. Жиынға қатысқан бірқатар басшылар мен ардагерлер отан алдындағы борышын өтеуге келген жауынгерлерге бұлардың өміріндегі ең жауапты сәт екенін атап өтті. Алдағы әскери қызметте мол табыстар тіледі. Әйгерім Төлепова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында полицейлер есірткі заттарын жеткізу арнасының жолын кесті. Бұл мәліметті облыстық полиция департаменті бастығы Ерлан Омарбеков Фейсбуктегі парақшасында жариялады. 30 шілдеде Қарасора 2022 жедел алдын алу іс-шарасы барысында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері мен 45 жастағы ер адам Тобыл қаласының тұрғыны ұсталды. Оның автокөлігін тексеру кезінде 40 келден астам есірткі заты марихуана мен гашиш тәркіленді. Қазіргі уақытта талқыланған факт бойынша 297 бабының 3-ші бөлігінде есірткіні аса ірі мөлшерде өткізу мақсатында заңсыз сақтауға сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды. Достық үйінде түн осындай атауға ие мәдени іс-шара осымен 5-ші мәрте ұйымдастырылды. Биыл ол балалар жылына сондай Қазақстанның ТМД елдері және таяу шетелдермен дипломатиялық қарым-қатынастарының орнағанына 30 жыл толуына арналып отыр. Қазақстанда биылғы жыл балалар жылы деп жарияланды. Осыған орай балғындарға арналған ойын-сауық кештері мен түрлі іс-шаралар көптеп ұйымдастырылып келеді. Солардың бірі достық үйіндегі түн атты танымдық бағдарламасы. Шара аясында қолөнер бұйымдарының жәрмеңкесі, мультфильм жасау студиясы, квест және көне көліктер көрмесі көрермен назарына жол тартты. Мен бұл көрмеге ұлттық тағам түрлерін арнайы алып келдім. Шараға қатысушылар тарапынан үлкен қызығушылық байқалады. Дәм татып, сатып алып жатқандар да жоқ емес. Мақсатымыз қазақтың ұлттық тағамдарын насихаттау, жастардың санасына сіңіру. Бұндай бастамалар балалар үшін аса қажет. Олардың сана-сезімін оятып, патриоттық рухын көтеруді көздейді. Осыны ескерген қала тұрғындары достық үйіндегі түнге отбасы мүшелерімен бірге келген. Басты көздегендері отбасы құндылығын дәріптеу, жастарға үлгі ету. Отбасының қоғамдағы мақсаты баланы дамытып қана қоймай, оны ересек өмірге дайындап, рухани жағынан жетілдіріп, жеке тұлға ретінде қалыптастыру. Сондықтан мұндай іс-шараларға жиі баруға тырысамыз. Бұл туралы Инстаграм әлеуметтік желісі арқылы біліп, уақыт тауып арнайы келдік. Іс-шара өте керемет өтіп жатыр. Шара шеңберіндегі мультфильмдер студиясы жұмыс істеді. Ол апалы сіңілі Алия Амантаева мен Сабина Такенова тиесілі. Қыздар ертегіні жандандыру оңай екенін айтады. На мастер-классах вот сегодня, да? Балалар өздері сюжетке фон салады. Содан кейін кейіпкерлерді ермексаздан мүсіндейді. Олардың әр қозғалысы 2D немесе 3D машинасында суретке түседі. Содан кейін алынған бейне дыбысталады. Процесс қызықты және сиқырлы. 10-15 минуттан соң мультфильмдер дайын болады. Қазақстан халық ассамблеясы жанынан құралған қоғамдық келісім мекемесі бұл іс-шараны обастан қолдап келеді. Себебі халықтар достығын, ұлтаралық келісімді сөз емес іс жүзінде насихаттау қашанда жеміс беретіні екі бастан белгілі. Аружан Еркалиева, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Қырғыз елінде өткен Кагытай халықаралық байқау фестивалінде Қостанай облысы Арқалық қаласының кішкентай әншісі Нұржайна тауып алды, бірінші орынды жеңіп алды. Бұл жөнінде облыстық мәдениет басқармасының басшысы Ерлан Қалмақов Фейсбук әлеуметтік желісіндегі парақшасында жазды. Байқаудың вокал номинациясында өнер көрсеткен өнерпазымыз қазылар алқасының көрермендердің жоғарғы бағасына, ыстық ықыласына ие болды. Облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен байқауға аттанған Нұржайна сенімнің үдесінен шығып елдің абыройын асқақтатты делінген хабарламада. Әрі қарай спорт жаңалықтарымен жалғастырамыз. Қазақстанда Камил Куругулиев еркін күрестен 17 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында. Қазақстандық балуан финалда Муса Ашрункаевпен белдесті. Нәтижесінде қарсыласынан 11-0 есебімен басым түсті. Ол бұған дейін 30 шілдеде жартылай финалда 92 келі салмақта ақш елінің өкілі Максвелл Райан Макнеллиді орта жолда қалдырып кеткен болатын. Белдесу барысында ол сенімді ойын көрсетті. Нәтижесінде қарсыласынан 12-2 есебімен басым түсті. Сондай ақ кеше ел құрамасынан Дарын Әскербек чемпион атағын жеңіп алды. Ол финалда америкалық Джексон Патрик Форрестті тізе бүктіріп, жеңімпаз тұғырына көтерілді. Әлем чемпионаты Италия астанасы Рим қаласында өтіп жатыр.
Қазақстанның жұптық сындағы бірінші әлемнің 23-ші ракеткасы Анна Данилина Варшава WTA 250 турнирінің женімпаз атанды. Анна Данилина германиялық Анна Лена Фридзаммен бірге финалда жарысын екінші ракеткалары кортиелері Катажина Кава, Алисия Росольска мен шебелік байқасты. Бірінші партия барысында Кава мен Росольска 3-1 есемен алға шыққанымен Қазақстанды германиялық жұп таразы басын аудара білді. 6-4 екінші сетте есеп 4-5 болған кезде Данилина мен Фридзам брейк жасай алды 5-5, бірақ қарсыластары қайра брейк жасап, сетті өз есептеріне жазды 7-5. Супер тай брейкте Қазақстанды германиялық жұп 8-0 есемен алға кетті. Бұдан кейін Кава мен Росольска есепті қысқартқанымен Данилина мен Фридзам мүмкіндігін жібермеді. 10-5. 2 сағатқа жуық уақытқа созылған тартысты матчта Қазақстанда германиялық дуэт 12 брейк пойнттың 5-2 пайдалана білді. Польшалық жұп та 5 брейкпен көзге түсті. Осылайша Анна Данилина өз спорт жолында жұптықсында 3-ші рет WTA жарысының чемпион атанды. Өткен жылы Гданьск қаласында үздік шықса, биыл жыл басында Сиднейде WTA 500 турнирінің женімпазы болған еді. Жағажай футболынан Қазақстан ұлттық құрамасы Еуролиганың топ дивизионына өтті. Молдова астанасы Кишиневте Болат Әленов жаттықтыратын қазақстандықтар өз тобында соңғы матчта Грекия құрамасымен шеберлік байқасты. Алдымен 13-ші минутта Грекия сапынан Скоуртас есеп ашты. 29-ші минутта Роман Богданов таразы басын теңестірді. 10 минуттан кейін Катоулсис грекиялықтарды қайталға шығарды. Дегенмен 42-ші минутта Станислав Макагон мергендік танытты. 2-2. Ойыннан кейінгі пенальти сериясында Қазақстан құрамасы жеңіске жетті 4-3. Осылайша Болат Әленовтің шәкірттері алдағы жылы Еуролиганың А дивизионында ойнауға жолдама алды. Футболдан Қазақстан Кубогының топтық кезеңі 4-ші туры мәресіне жетті. Аталған турда А тобындағы Павлодар облысының Ақсу және Алматының Қайраты, С тобындағы Мақтарал мен Тобыл командалар түйіндеді. Ақсу және Қайрат командалары 1-1 есебіне қанағат білдірді. Ойын барысында павлодарлық клубтан Дамир Марат 2-ші минутта есеп ашса, алматылық клубтан Еркебұлан Сейдахмет 24-ші минутта пенальтиден таразы басын теңестірді. Еске салсақ, бұдан бұрын А тобында Шымкенттің Ордабасы өз алаңында Атырауға 1-2 есебімен жеңіліп қалды. Ал Мақтарал Түркістан қаласында Қостанайдың Тобылын қабылдады. Кездесу барысында Түркістанды клубтан Рамазан Кәрімов 53-ші минутта соққан жалғыз гол ойын тағдырын шешті. Сондай-ақ аталған топта Ақтөбе мен Тараз 0-0 есебіне қанағат білдірді. Сол сияқты Б тобында Қайсар өз алаңында Каспий командасына жол берді. Кеше Оралдың Ақжайығы Елордада Петропавлдың Қызылжарын ұтты. Д тобында елордалық Астана өз алаңында Түркістанның Тұранынан 2-1 есебімен басым түсті. Аталған топтағы тағы бір кездесуде Қарағандының Шахтері Талдықорғанның Жетісуын 4-2 есебімен тізе бүктірген еді. Осымен жаңалықтар тәмам. Жаңалықтарды қостанай.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Аман сау болыңыздар.